Қадырлы ағай, біз қазір Алматы қаласы полиция департаментінің алдына келіп тұрмыз. Міне, осы Алматыдағы кеше митинг кезінде 6 шілдеде өткен митингтің тұсында Дәурен Достияров, Рысбек Тоқтасын және Уәлихан деген үш жігітті тура митингтің кезінде СОБР-дың арнайы жасақтары алып кетті. Соның ішінде Дәурен Достияров қатты соққыға жығылғанын біз білеміз. Оны өз көзімізбен біз көрдік. Одан бөлек басқа да азаматтар осы СОБР-дың жасағының соққысына кеше жығылған болатын. Осындай зорлық-зомбылық көрсетілді. Ол жерде мына жаңа аяқтары көгерген, қолдары көгерген, дене жарақаттарын алған әртүрлі адамдар бар. Одан кейін біз осы митингтен тағы да бірнеше сағат тұрдық. Сол Дәуренді, Рысбек Тоқтасынды және мына Уәлихан деген жігітті алып кеткеннен кейін тағы бір 3-4 сағат біз сол кетлингте тұрдық. Жалпы саны 10 сағаттай полицияның қоршауында біз тұрдық. Одан кейін біз сол полиция қоршауынан шыққаннан кейін бірден Бостандық аудандық полиция басқармасына бардық. Өйткені бізге біз білетініміз сол Бостандық ауданына жатады. Сондықтан сол Бостандық аудандық полициясына бардық жаяулатып. Сол Бостандық ауданының полициясына барған кезде сол жердегі полиция қызметкерлері шықты. Олар айтты, біз оларды қазір міне сот басталды. Қазір сот болғалы жатыр. Ол үш азаматты қамайды деді. Тіпті сот әлі болған жоқ сол кезде. Енді болады дейді, бірақ қамайды, оларды жаңағы түрмеге апарып жабады дейді. Сөйтіп бірнеше 20 минуттан кейін соттың шешімі шықты деді. Үшеуіне 10 тәуліктен берді деді. Яғни соттың шешімін алдын ала дайындап қойған, алдын ала келісіп қойған. Содан кейін сол 10 тәулікке қамалды деді. Біз сұрадық, қайда енді ол адамдар? Біз ертең киім кешегін апарайық, дәрі-дәрмегін апарайық, керек жарақтарын апарайық деп. Содан жаңағы Қарасай аудандық полициясын алып кетті. Түнде рет біз сол Қаскелеңге бардық. Қаскелеңде бізге хабар бермей қойды. Хабар берген жоқ, білмейміз, не болды, қайда кетті. Одан кейін мына полиция, Алматы полициясына звондадық түнде. Алматыда жоқ деді ол адамдар. Ондай үш адам түскен жоқ. Бір 6-7 адам түсті деді. Олар мына бұзақылық үшін түсті. Олар 15 тәулік алды, ешқандай 10 тәулік алғандар жоқ деді. Сонымен біз қазір осы үш азаматтың қайда екенін білмей отырмыз. Біздің есімізде Астанада осы полиция департаментінде, полицияның түрмесінде Дулат Ағаділ қайтыс болған болатын. Мүмкін бұл белсенділер де сондай бір ауыр жарақат алып, оларды көзге көрсете алмайтындай жағдай болып жатқан шығар. Не болмаса басқадай бір зорлық-зомбылық, қиянат жасап жатқан шығар. Сондықтан біз одан ешқандай хабарымыз жоқ. Олар жазықсыз адамдар, ешқандай қылмыс жасамаған адамдар. Бар болған бейбіт митингке шықты. Сондықтан біз осы азаматтардың тағдырын білу үшін міне полиция департаментіне келіп отырмыз, Алматы қалалық полиция департаментіне. Айтсын, қайда екенін айтсын, көрсетсін, бостандыққа шығарсын. Ешқандай олар түрмеде отыратын азаматтар емес деп ойлаймыз өз басымыз, есептейміз солай. Өйткені біздің қашанда біз митингке шыққанда тек қана бейбіт талаптармен, тек қана бейбіт жолмен, тек қана ашық осындай саяси күреспен ғана шығамыз. Ешкім ол жаңағы біреуге зорлық зомбылық жасап, қиянат жасап, не болмаса күш қолданып шықпайды. Сондықтан біз мына кеше ғана біздің полицияның өкілдері біреу Қарасайда дейді, Қаскелеңге барсақ олар жоқ дейді, ешқандай біз ақпарат бермейміз дейді, Алматыда жоқ дейді, сонда қайда үшеу? Жоғалып кетті деген сөз. Сондықтан біз талап етеміз, айтсын, қай жерде отыр, қалай отыр, ұрып соғып жатқан жоқ па, қиянат жасап жатқан жоқ па, зорлық зомбылық жасап жатқан жоқ па. Сондықтан келіп отырмыз осында. Кім бізге енді хабар береді, бар ма? Таныстыр өзіңді. Полиция департаментінің штаб басқармасының бастығы, полиция подполковнигі Исин, атын Төрехан болады. Төрехан, фамилияңыз кім? Исин. Исин. Сіздің сұрақтарыңызға келесі жауап беремін. Кеше қаланың әкімшілік сотымен жаңа Достияров. Қатты сөйлеңізші. Иә, дауысын шығарып сөйлейін. Жоқ, қатырақ сөйлесем ал. Тырыстай. Әрекет жасап. Ұрғанды білесіңдер, төу, бәрін тепкілеп. Мен жауабын несін қалай? Айтпай ақ қойыңыз, жала жаппай қойыңыз. Жаңа үш азамат әкімшілік сотпен әкімшілік жазаға тартылды. Біреуісі Достияров азамат Қарасай ауданының полиция басқармасына енгізілді. Екінші фамилиясы. А кеше бізге айтты ғой, Қарасайда жоқ ондай адам. Қарасайға бардық. Кеше біз полицияға бардық. Соттың шешімі бар, қазір сізге соттың шешімінің көшірмесін береміз. Сол жерге енгізілді. Екінші азамат Еңбекші Қазақ ауданына енгізілді. Қай азамат? Рысбек Тоқтасын. Еңбекші Қазақ ауданының полиция басқармасына. Үшінші азамат Сұлтанов. Қай жерде екенін айта алмаймыз, себебі біздің Қазақстан Республикасының ұлттық денсаулық заңына сәйкес ол өзінің денсаулығына байланысты
арнайы денсаулық сақтау мекемесіне енгізілген. Оның персоналы жеке данныйлар туралы хабар бере алмаймыз. Сонда кім Рысбек Тоқтасын енгізді? Есік қаласында ғой, иә? Есік қаласында. А кім Достияров Қарасайда? Қарасайда. А неге олар Алматы қаласының тұрғындары екі облысқа аударылды? Қалада бір ай болып қалды, мигрант жедел іс-шарасы жүргізіліп жатыр. Көптеген Қазақстанға көші-қон полиция заңын бұзған үшін біраз азамат қамалды, орын болмағандықтан аталған аудандарға бағынды, жолдады. А енді оны мүмкін ұрып соққан шығар соның ішінде, біз білмейміз ғой. Көруіміз керек қой, біз көрейік онда. Көзімізді, митингте көзімізше орды. Е, болмаса жақын туысқаны кірсін, ағасы тұр. Сендерше жүгіресіңдер. Кеше анау біз Бостандық ауданына барған кезде бізге айтты, Қарасай ауданында барлығы жатыр, үшеуі де жатыр, сол жаққа алып кетті. Қарасай ауданына біз бардық кеше. Қарасай ауданы айтады, ондай адамдар жоқ, келген жоқ. Бір адамды біз алып келген жоқпыз, ондай адамдар жоқ деп. Мына полицияға звондадық. Шешімі шыққаннан кейін. А енді оны біз қалай көреміз енді? Сіз қазір осы жерде осылай айтасыз. Жоқ, мен сізге өтірік. Сен айтасың да кетіп қаласың, кіріп кетесің ана жаққа, таппаймыз. Туысқанына қалай көрсетесіз соны? Түнімен қаңғырды ғой. Туысқан. Анда мында деп өтірік айтты. Әкімші. Алматы ғой. Соттың шешімдері шықты. Ана әлгі Уалихан деген жігітті ауруханаға шешім емес, ең ұрса Уалиханды жаман судьяның фамилиясы бар. Қағаз ғой. Біз о азаматтарды көріміз керек. Жабам деген адамды жабасыңдар. Қазір барса кіргізбейді. Біз жоқ, біз бұл кісілерге сенбейміз. Негізі көрсетіңіздер. Сіздер ана даже бесіктен бес шықпаған Жанболат Дулатты да өлтірген сендерсіңдер. Мүмкін оларды да бір теңге қылған шығарсыңдар. Таныстырдым өзіме. Вот көріп тұрмын. Біз былай мәлімдейміз. Егер көрсетпесе, егер көре алмасақ, ертеңнен бастап осы ДВД-нің алдында біз мезгілсіз осы жерде түнейміз, жатамыз, қонамыз, аштық жариялаймыз. Сондықтан біз екі азаматты бізге көрсету керек. Біз көрейік. Денсаулықтары қалай, не жағдай, ұрды ма соқты ма, қалай болды, көзіміз жеткізуіміз керек, онсыз біз тарамаймыз ертеңнен бастап. Түсіндіңіз. Соны біз мәлімдейміз. Кешіріңіз, нақтылайыншы, Сұлтан Азаттық радиосы. Сұлтанов деген азамат сонда қазір ауруханада ма? Өзінің денсаулығына байланысты ауруханада. Қалай ол өзінің? Жоқ, ауруханаға ол кісі өз аяғымен барды ма? Жедел жәрдем шақырдыңыздар. Жедел жәрдем шақырып, сонымен енді. Сонда ұрғобыдан шақырып кеттіңіздер ма? Соттың шешімі шыққан. Ұрғандарың үшін ғой сонда, иә? Сендер ұрғандарыңыз үшін ғой. Жоқ, болған үшін. Жоқ, себебі. Жоқ, ұрғандар сол жерде отырады. Өзіңізше ұрдыңыздар. Өздеріңіз ұрдыңыздар. Сіз олай жала жаппаңыз. Сіз олай жала жаппаңыз. Сіз олай жала жаппаңыз. Сіз олай жала жаппаңыз. Тоқтаңыз. Жауап беріңіз. Ала көз. Тоқтаңыз. Бұларға біз сенбейміз, кеше біз тара алмадық қой адамдар. Мына жауабы бар дейсің. Бергесің, е. Бұл жауап болған жоқ. Әлі. Е, сен қазір бізге кіресің де кіріп кетесің, содан кейін не болады? Кім деп аламыз біз қазір? Кім кездестіреді бізді қазір? Солай ответ получишь. Қашпай, е. Қарабет. Қарабетсің. Міне, тұшымды жауап жоқ. Жауап жоқ, көріп тұрсыздар ғой. Е, оның барлығы міне ұйымдастырып отыр. Ұйымдастырып отқан ғой бұның бәрі. Бостандық! Таймер дедім, шық, Қарабет! Таймер дедім! Алмасбеков, осы митингтің бәрін қудалап жүретін осы таймерден, мынау көлігінде тұрып басқарады, Алмасбеков деген оңбаған, ол сол жерде алаңда жүріп басқарады міне. Міне Абдрахманов тұр, следствиен бастығы. Міне Абдрахманов деген, е? Не туралы сөйлеп жатыр мына кісі? Айтыңызшы, неге туған ағасы кірмеу керек? Кезе түнмен таба алмадық. Жоқ, Қарасайға барып. Қарасай, өздері әрі қарай ашып жүре салады дейтін. Иә, кеше бізде бар. Сіздер оны кешеден бері әр жаққа футбол тепіп жатырсыздар. Сіздер көп көрсетпей жатсыңдар. Иә, бауырымды іздеп жүрміз. Бауырымды.
Дәурен Достияров. Рысбек. Валиханда бар, Валиханда. Валиханда бар. Жүгіне келесіз. Бәріңізге түсіндіріңіз. Оған қазір кіргізбейді ғой. Кеше біз бардық. Кеше ИВС-тің басшысы болды да Данияр Ақаев деген. Кіргізбейді, білмейді нәрсе. Қазір тағы сондай жауап болды ғой. Қайтып келеміз сонда осы жерге. Кетті бізді олар еще. ИВС-тің басшысы. Мазақ қып тұр мына. Данияр Ақаев деген. Болды жауап айтты адам. Бұл секретный объект дейді. Қандай секретный объект бұл? Немене құпия жатқан ол жерде? Қандай лауазымдағы азаматсыздар? Кімді істейсіздер? Кешіріңіз. Осы полиция департаментінің басшысының орынбасары болды. Аты жөніңіз кім? Рустам Абдрахманов. Рустам, мынандай сұрақ, иә, мен кешіріңіз, фамилияңызды есімде сақтаған жоқпын. Азаттық радиосы, айтыңызшы, кешегі видеоларды көрдіңіздер, үш азаматты алып кеттіңіздер, иә, қоғамдық тәртіпті бұзғаны үшін айыпқа 10 тәулікке келді. Бірақ кешегі полиция тарапынан болған әрекеттерге қатысты қандай да бір ішкі тергеу, тәртіптік қандай да бір тексеріс бола ма? Себебі міне алдыңызда тұр. Бәріміз ол жерде көрмеген адам қалған жоқ. Жарақат іздері байқалған кісілер көп арыз айтып жатыр да осыған қарсы. А бүгін кетпейік, давай. Бізде өзіміздің қатысы бар. Қатты сөйлеңізші, тамақ іштіңіз ба, ішкен жоқсыз ба? Қатты сөйлеңіз, ұрғанды білесіз кешеде бер. Бәріміз тек біледіңіздер. Енеме сүмірейіп тұрсын бе алып, дұрыстап сөйлеңіз. Дұрыс, қатты сөйле. Дұрыс айтады. Әйел адам ұрыспай, қарабет. Дұрыстап сөйле. Әйелдің орынбасары. Әйелмен ұрыспа сен. Полиция қызметкерлерінің әрекетіне қатысты. Мен сен деп сөйлеймін саған. Біз жауап жауап бер. Мынаны жауап бер. Жауап берейін саған. Айта беріңіз. Сұрақтарыңызға жауап бердік. Берген жоқсыз. Толыққанды жауап жоқты мен естідім, иә, ол жаңағы кешегі ұсталған үш азаматқа байланысты. Мен сізге басқа сұрақ қойып тұрмын. Полиция әрекетіне өзінің қауіпсіздік басқармасы бар. Сол қызметкерлер кешегі болған жағдайдың бәрі өзінің қазір қарап жатыр. Қазір менімен бірге 2-3 адам бірге болады осы департаментке. Арызыңызды жазыңыз, коллективный арызды бәріңіз қолыңызға қойыңыз. Соны қарастырып 3 тәулік ішінде мен өз атымнан сізге ответін беремін. Бола ма? Тек арыз жазу керек. Тек арыз жазамыз ба? 3-4 адам болған. Жоқ, онымен көрсеткенсіздер ғой, деймін, иә? Кіріңіз. Біз көруіміз керек. Жоқ, бізге ана адамдар. Адамдардың түр-түрін көру керек. Екі ұрдыңдар сендер. Бұлардың сөзіне сенбейміз. Кешеден бері айтқан сөз сол. Нақты жауап жоқ, міне тапқан. Олар кіргізбейді олар. Кіргізбейді де. Көшірпей айтып, ұрып соғып жатыр. Сонда қорыққанды жауап болмай жатыр. Екі адам біреуі Қарасай ауданында, екіншісі мен айтайыншы қалай болғанын кеше. Кеше біз бардық. Біз кеше бардық. Сол үшін мен сізге айтып отырмын. Сол үшін мен сізге айтып отырмын. Мен телефонымды жазып аламын. Сөзді болған кезде звондаңыз. Көрсетпейді олар. Сен танымайды. Өткен Ауқадиевті де танымаймыз деді кеше. Кім ол маған? Мазақ. Олар мазақ мен үшін деді. Иә, Данияр Ақаев деген ИВС-тің басшысымен сөйлестік біз кеше. Ол айтады еще, ол ИВС секретный объект дейді. Қай жақтан бастап бізде ИЗО секретный объект болған. Ол бізді Қазақстанның республикасының азаматына жауап беру міндетті. Либо бар, немесе жоқ деп болды. Адам бар ма? Жоқ болды. Ол бізге секретный объект дейді. Несі секретный объект онда? Ол сауатсыздық қой. Ол сауатсыздық қой. Таза ол. Қандай адам отыр ИВС-тің бастығы болып ол. Киген киімі жүрген жүрісі көрдің бе? Сауатсыз. Киген киімі бар, әуім сауым бар. Мен телефонымды жазбаймын. Біз қазір барсақ текке барамыз жерге. Осы жерде боламыз біз. Былай ғой, кеше бір сұрақ бар. Бізде департамент, полиция департаменті осы кісіден айтып отырған, бізде жоқ олар. Осында жоқ. Жоқ, білеміз осында жоқ екен. Бірақ Қарасайға барса олар жоқ деп жібереді. Сендер сені көрсетуге тиіссіңдер ғой. Ұстаған сендер ғой. Мен телефонымды жазып алыңыз. Жоқ, қандай болған кезде. Қағаз. Қағаз беру үшін. Қазір мен сізге айтып отырмын ғой, 2-3 адам кіріңіз. Арыз жазыңыз коллективно, соған сол қағазға ответін береміз. Жоқ ғой ол, болмайды. Тоқта. Тұру керек, адамдарды түрін көру керек. Адамдарды көру үшін сол жерге бару керек. Жоқ. Тоқта. Мен телефонымды беремін деп отырмын ғой сізге. Түрің неге бар? Алмайды, сізді көрсетіп көресіңдер. Сіздің телефоныңыз менде бар. Алмайсың телефонды. Олар өмір алмайды олар. Өтірік соға бересіз. Сосын бір сұрақ қой. Кеше ол жерге ЕВС-ке бардық та біз. Қарашы. Жоқ, мен бір жерде болдым. Жауап қой да.
Я не знаю. Азамат айтат, сендер қай жерден алып кетті, сол жердегі участковыйдан барып сұраңдар дейді. Қалай түсіндің? Енді сендер жоқ, сендер алып кеткен. Теміртас есімім. Теміртас. Мен қазір соққыға жығылған жігіттердің бірі. Кеше Алмасбек шығару керек деген, Алмасбек шақыру керек. Жақтан тепті. Теміртас. Мен сізге қазір осы жағдайдың шешімін айтып отырмын, сіздің құдаңыз деп. Мен сізді тыңдап отырмын. Екі бөлім, екі біреуіңіз Қарасай ауданына барасыз, барыңыз біреуіңіз. Мен сізге уже жауабын айтып отырмын оның. Біз қазір барамыз ғой, жаңағы Данияр Ахаев сол айтады бізге. Маған звондаңыз. Неге мен звондауым керек? Алмайды ғой, алмайды. Сендер саптырдың ғой, ДВД саптыр ғой енді. Сендер жауап бер, сендер көрсету көресіңдер ғой. ДВД ешкімді саптырған жоқ. Алмасбек сен осы ДВД-да қызметте атқарады, кешесі болған. ДВД ұстап берді. ДВД ұстап алып барды, сотты просто отыртып та шешім шығарды. Жоқ, бұл жерде Абзал, бұл жерде. Мен сені құтылып кетіп жатырмын сені. Мен звонок арқылы шешкен сияқты болып тұрмын ба, сонда қалай ол? Енді ол звонок емес. Бізге қағазға жазып беріңіз болмаса. Қағазға жазып беріңіз. Жүріңіз. Стойте деп айтпай сенде. Стойте деп қойды ғой, сені сұрамаймыз біз. Қарабек. Стойте деп қойды ғой, кейін. Ваши сотрудники избили журналиста Казахтайм. Скорее всего, у меня так ошибай, потому что он вчера снимал хайп. Сейчас называйте журналиста, что избили, не можете назвать его анкетные данные, его установки. Я вас спрашиваю, кого избили, назовите. Вот сейчас мы найдем, мы сейчас это трех людей, я анкетные вам, данные говорим. Вам... Мы говорим, Даурен Достияров, мы спрашиваем у вас про Свека Токтасына, мы спрашиваем у вас про Султана Уэльхай. Сіздерім бәрі қатын сияқты орыстап ереді екесіңдер, бүкіл менттерім. Қарындарың, боқ қарын үші, тілдерің ұзынна. Қалай үкіметке алып жүрмін қарындарын боқ боқ кеше бостандықта да ұрысып жатыр қатындармен. Ұрысқақ қатын жекеді екенсің, ұрысқақ қатынсың. Таймердемптің оңбағандығы міне. Міне полицияның қызметкерлері қарындары қампиған, қалай қызметке алады осылар, қалай аттысынан өтеді түсінбеймін мен. Өздері тілдері ұзын, салғыласып ұрысып та тұрады. Кеше бостандыққа барғанбыз, бүгін ДВД-ға келдік. Аңғарасың түрлерін. Келіп арыз жазыңдар, ол арыз жазылғанмен бірден шешіле ма? Қазіргі уақытта жарайды, туысқандары кірсін деуші адам, сол арыз жазғанмен бірден шешіле ма? Сіздер нақты қазір көрсете аласыздар ма? Они их прячут деді. Эфирге жаңадан қосылған ағайындарға айтарым, біз бүгін міне Демократиялық партия белсенділері кеше қамалған Ырысбек Тоқтасынды және Дәурен Достиярды іздеп келдік. Ешқандай хабар болған жоқ бізге. Кеше қаскелең деп айтты, түнімен қаскелең деп болдық, бірақ қаскелең де жоқ болып шықты. Жоқ деп айтты. Енді міне Алматы қалалық ішкі істер басқармасына келгенбіз. Жаңа шығып осы басқарманың басшысының орынбасары жауап беріп, өтірік айтып тұр. Бәрі дұрыс. Енді әдейі істеп тұр да, Дәурен Достияр Алматы қаласының тұрғыны, иә, Ақбұлақ ауданы, шағын ауданы тұрады. Оны Қарасай ауданына жіберген деп мыналардың сөзіне қарасақ, Ырысбек Тоқтасын, ол да Алматы қаласының тұрғыны, Дархан шағын ауданында тұрады. Оны Еңбекшіқазы ауданына жіберген, екеуін екі жаққа жіберген әдейі. Біз енді соңына дейін тұрамыз мына жерде. Оларды қашан, өйткені оларды полиция қызметкерлері, Назарбаевтың жендеттері ұрған. Енді олардың түрін көрмейінше біз кетпейміз. Вот это законно, скажите мне, пожалуйста. А если мы сейчас штаны снимаем вообще? Ну, ладно, ноги, все законно. Это даже на доказательство. Просто да или нет? Если уголовный собственник. Да или нет?
Надо обращаться. Это телесное повреждение, что получается. По вашим поводам будет коренно. Вчера вы действовали законно, да? На кого вы будете возбуждать? Все, можно сказать, что законно? Мне таймер дептин, орынбасар мне, харабет. Біз заңдылып саны есептейміз. Ол мен келіспесеңіз, өзіңді қауіпсіз басқармасына барып арызыңыз. Келеме? Какой больницы? Нет, жақсы мен сұрамаймын. Демек, рет болдыңыз ба, үш адам, үш төрт адам? Ол жарайды. Біз кірмейміз, түрін көрмейінсе, қайтпаймыз осы жерден біз ме? Какой больницы? Неге алдайсыңдар? Неге алдайсыңдар? Полициялар тарапынан соққыға жығылған белсендіміз қай больницада? Қайтарады ғой. Сендер неге қай болды ғой? Сенше қайтарып жіберді. Бұл жерде жоқ дейді. Құшаққа келеміз, бұл жерде жоқ дейді. Ана адамдар қайтып отыр. Олар қайтарып жібереді қайтадан. Бұлар өтірікшілер ғой. Осы өтірік айтып көтерілгендер олар, оңбағандар. Оңбаған. Олар өтірік айтып көтерілгендер, өтірік айтып өз қызмет алғандар бұлар. Жағымпаздар, көт жалақшылар. Дұрыс айтасыз. Дұрыс айтасыз. Үш адамызды алып кетті, соны ұрып соғып жатыр. Ұрып соғып, жасырып ұстап отыр ма? Жасырып ұстап отыр. Жоқ болып қойдыңыз. Бір сөзін мың рет қайталайтын ау, сауатсыз мені. Сауатсыз мені. Туыстары келіп тұрғызар. Туыстары, туыстары, достары. Давай, қаш. Оның амандығы тірі ма, өлтірдің ба, тірі ма, соны айтып мені. Біз көргіміз келеді. Қаш, не қайтасы Мене Назарбаевтың полициясының сиқы, қарабеттер. Бұлар адамды өлтіріп, үйретіп қалған енді үшеуді өлтірген жатыр. Адамды ұрып соғып мінекен көрсетпейді. Ұрылар бұлар. Көрдіңіздер ғой, бұлар қала көрсетпей отыр. Неге көрсетпей отыр? Ұрып жатыр, соғып жатыр. Ұрлап алып кетті қай жерде екен айтпай отыр. Қазіргі айтқан жауабы ол қанағаттандырмайды. Себебі кешеден бері осы сөзді таңға дейін әр жерге, әр роботыға, әр жерге біресе қарасайда деді, анада мынада деді. Жоқ ол. Бүгін кешегі айтқан жауапты тағы да айтып отыр. Қазір сол жерге барсақ бәрібір обалдар жоқ. Олар ұрып соғып өлтіріп ана Жанболат Дулат сияқты. Ай, солар сияқты болуы мүмкін. Ұрып өлтіріп жоқ қылып тастаған шығар. Енді бізге жаңаға осы біреусі Рысбек Тоқтасын еңбекші Қазақ ауданында дейді, Есік қаласында, екіншісі Дәурен Достеров Қарасай ауданында Қаскеленде дейді. Енді құлай қарасаңыздар, олар Алматы қаласында ұсталды, Алматы қаласында сотталды, оларды анау аудандарға апарып тастаған екі жаққа. Орын жоқ дейді бізде. Бұл әдейі жасалған нәрсе ғой. Қазір біз ол жаққа барсақ ауданға, оларды бәрі бізге көрсетпейді. Меніңше олар жаңағы қатты дене жарақаттарын алған, бет ауыздары көгерген болар, дене жарақаттарын алған болар. Бір жерлер сынды ма, оны ұрғыдай біледі, білмейміз біз. Ешкімді кіргізбейді. Енді бүгін заңгер іске қосылды, сол заңгер енді кіруге тырысады, айналысады. Біз жаңағы бұған түбегейлі наразымыз. Үшінші адам Уәлихан деген ауруханаға түсіпті. Яғни кеше біз оны көрдік, ол ұрған. Тұрған жерінде жаңа собырдың қызметкерлері жүгіріп келіп оны құлатып жерге. Сол жерде тепкіледі. Тепкілеп әбден соққыға жықты сол Уәлиханды. Дәурен Достеровты қатты соққыға жықты. Менің көзімше, мен Дәуренді өз көзіммен көрдім, мен Уәлиханды басқа адамдар көрді. Мен Дәуренді өз көзіммен көрдім, жерге жатқызып, ұрып жатқан, соғып жатқан, және төрт қолынан, екі қол, екі аяғынан, жаңа төрт полицияның қызметкерлері көтеріп алып кеткен, ол суреттерде бар. Яғни олар қатты соққыға жығылған, таяқтаған оларды, азаптаған, содан кейін барып, анау аудандағы полиция басқармаларына оларды лақтырып тастап отыр. Көрсетпеу үшін. Халық көрмеу үшін, яғни мына бассыздық Қазақстанда жалғасып жатыр деген сөз. Полицияның бассыздығы, полицияның заңсыз әрекеттері, тападай тал түсте, журналистердің көзінше, елдің көзінше осындай соққыға жығып жатыр, ұрып жатыр, азаптап жатыр, қинап жатыр. Міне Назарбаевтың билігінің іс-әрекеті осындай қазіргі. Көріп отырсаңыздар. Яғни осындай заңсыздықтарға барып жатыр. Бейбіт түрде митингке шыққан адамдарды ұрып соғып, қинап, азаптап, абақтыға қамап жатыр. Бұл енді әдейі арнайы жасалған нәрсе деп есептейміз. Асан Назарбаев, Қазақтайымыздан. Өздері айтып берер. Ана журналистке соққа шыққан екен, қазір айтып берер. Қазақтайымыз. Аға,
Қош келді аға. Ассалаумағалейкум. Айтып бересіз ба? Сейчас. Прямой эфир Қазақ Таймстың. Журналистің өзін ұрған, иә? Ұрған ғой. Я курс пимис дептер. Ведь кем без каждого каскеринге барсак, каскеринге курс пить то лайдат. Жок ты салат тогда, миси сюда бар. Чё ты мне турдок курс бездо? Брезерен салат турдок, айт пада. Ура, солай болжатыр ғой, кешегі. Иә. Айтпағанда секретный объект. Иә. Ана Данияр. Данияр Ахайт деген айтып қояды. Такой объект. Секретный объект саласына. Біз топас қызанып тұрда просто. Ана ай жерде алмасып, қазір кімнің орнында? Бұл жамбасы ауырған да, несі бар, қағаз бәрі бар. Бұның кейін қолында мобильный сынған. Кімді кімді? Сіздердің журналист еді ғой, иә? Иә, біздің журналист болған. Аты жөнін айтқысы келген жоқ енді. Жамбасы ауырған, кәдімгі несі қағазы бар. Бүгін емханаға барып көрінген. Сонан кейін қолында мобильный сынған, сезе алмай қалған. Өзің жеке, иә? Иә, өзім жеке. Енді кешегі сол апыл-үсті-пілісте сонда болған жағдай ғой. Міне тіпті белсенділерді ғана емес, сол жердегі тәуелсіз, яғни биліктің ығына жығылмайтын бейтарап мына Қазақ Таймс деген ақпарат құралы бар, соның журналистін де сол жерде ұрып соққан, қолындағы телефон сындырып тастаған. Тіпті міне Назарбаев полициясының біреулер Тоқаевтан үміт күтіп жүр, мынау қашан бір ерлік көрсетеді, мінез көрсетеді деп. Бірақ Тоқаев мінез көрсетпей тұр ма? Оны барып Назарбаевтың диктатордың ескерткішін ашып жүр мынау тоңқаңдап. Тоқаев деген бір мәңгі. Сондықтан Қазақстанда ешқандай да жылымық болып жатқан жоқ. Саяси белсенділер бұрынғыдай құдалануда, ұрылып соғылуда. Міне біз қазір міне Алматы қаласы ішкі істер департаментіне келіп тұрмыз. Ешқандай түсінді жауап жоқ барлықтары. Қарасайға барыңыз дейді. Қарасайға барсаң айтады, қай жерде ұстады, солардан барып сұра дейді. Кеше түнімен Қарасай тұрып келдік біз. Алаға. Есенғазы Қуандық, профессор. Қазір Қазақ елі. Мынау кешегі оқиғаны көрдіңіздер. Әлгі Жанболат биліктің адамы анау мынау деп көрдіңіздер. Енді кімнің адам екенін айтасыздар. Ол бір мәселе. Міне жаңа сағат 4-те келдік. Ана біздің алдымызға шыққан подполковник Абдрахманов Рустем Тұралиевич деген өтірікші, сұвайт. Барлығы айтатыны өтірік. Ешқандай жөн жасамайды. Барлығы сыбайласқан өздері. Бүгін Таймерденов 20 күнге 30 күнге кетіпті. Алмасбек деген замы первый орында тұрған. Тығылып отыр қазір. Енді бізге ақымақтың сөзін айтады, анау қаскелеңге барыңдар, Еңбекші Қазақ ауданы бар деп. Олардың барлығы жаңағы ауыр соққыға жығылғандар. Олардың барлығы қазір ауруханада жатыр ма, қайда жатқан белгісіз. Сондықтан бұл жерде адамды ұрлап алу, 125-ші бап бар қылмыстық істер кодексінің. Яғни ұрлап әкеткен. Бұларға қылмыстық іс қозғау керек. Сондықтан министр мырза Тұрғынбаев, бас прокурор Нұрдәулет мырза, мынау Қазақстанда әділетті жаңа адам құқығын қорғайтын басты міндет сіздердікі болатын. Мына істеп отырғандарыңыздың барлығы жаңа жауыздық, қазақым. Ол еш уақыт ұмытылмайтын нәрсе. Заманда иллюстрация деген заң болады. Ертең иллюстрацияның тізімінде ең бірінші осы Тұрдалиев пенен жаңағы Абдрахманов пенен кімдер тұрады? Тұрғынбаевтар. Міне қазір біздің мына мәселеміз, шешіңіздер. Бізге жаңағы жігіттердің барлығы қайда екенін көрсетіңіздер. Біз көзіміз жету керек олардың дені сау аман есен екендігін. Әйтпесе біз бұл жерден кетпейміз. Біздің талабымыз осы. 32-ші бап бар конституцияның. Ол әлгі жаңа заң шеру, қарусыз жаңағы өзінің талабын білдіру деген заңды ешкім отменить еткен жоқ. Ал ол екінші пунктінде әлгі шектейді дейді. Оның барлығы ерунда. Ол заңсыз істелген подзаконный акт, оның барлығы бұзылдаған сөз. Сондықтан мына сауатсыз полковник пен подполковниктердің барлығын ертең жазаға тартыңыздар. Дұрыс. Жазалау керек. Иә, бұлардың бәрі заңсыз отыр. Сауатсыз ғой, тағы да сауатсыз. Міне. Білімдері жоқ, сатып алған дипломдары. Міне, ешқандай да біз жауаптарына қанағаттанбадық. Тек қана бір біріне сілтеу. Кеше Бостандық ауданы қаскелеңге сілтеген, Қарасай аудандық бөліміне. Олар қайттан қалаға сілтеді. Өйткені кім ұстады, солардан барып сұраңдар деп. Ал мынау қайттан соларға жіберіп отыр. Қалайсың? Сау болыңыз.
Қазір әзірге мен эфир сөндіріп тұрамыз, бірақ осы жерде боламыз. Тиматас, кеше жағдай туралы жалпы. Иә, кеше жағдай туралы жалпы былай болды. Біз кеше жаңағы Охадиевтің бостандық несі ғой, сол бостандықтан шыққаннан кейін бізге Охадиев айтты. Жаңағы қаскелендегі неге алып кетті деді. Дәурен Достияровты. Содан кейін біз мен Абзал бар, тағы да белсенділер бар, біз қаскелендесіне бардық. РОВД-сына, ИВС-қа. Сол уақытта ИВС-тің бастығы жаңағы мен бастығымын деп үсті басы әуім-сауым болған бір кісі шықты. Оны не сотрудник деп те айта алмаймын. Данияр Ақаев. Данияр Ақаев деп өзін таныстырды. Не құжатын көрсетпейді, құжатын қайда десе, жоқ, мен жұмыста жүрген адам емеспін дейді. Бірақ сол жерде ішіне емін-еркін кіріп шығып әуім-сауым болып жүр. Одан кейін біз одан сұрадық. Осы жерде Дәурен Достияров деген азамат түсті ма, түскен жоқ па деді. Ол айтады, бұл құпиялы, секретный объект деді. Қалай ол біздің Қазақстанда ИВС-тардың бәрі секретный объект бола бастады. Мүлдем сауатсыздың сөзі да ол деген. Ол қалай секретный объект болады? Ол бізге ешқандай ешнәрсе жауап берген жоқ. Бізді одан қалды, кекетті. Бізге барып айтады, қай алаңнан алып кетті, жаңағы сол алаңнан барып іздендер дейді. Ол да мемлекеттік қызметте жүрген адамның ең төменгі сауатсыздығы ол. Қалай ол біз барып алаңнан барып кімнен сұраймыз? Біз алып кеткен Бостандық районына барған уақытта Бостандық районына бізге айтты. Сот болды, соттың шешімі шықты, оны жаңағы неге жібердік деп, қаскелеңге жібердік деп. Ал енді ол сол жерде қаскелеңдегі бізге жауап берген кісінің міне сауатсыздығы. Бүкіл халық көрсін, естісін. Осында біз сауатсыздыққа кеше көзіміз куә болды. Рахмет, әзірге міне журналистер келді, журналистер сұхбат алуда. Біз осы жерде тұрамыз. Енді қашан Дәурен Достияров пен Нарысбек Тоқтасынды біз көрмей, олардың денсаулығының қандай жағдайда екеніне көз жеткізбей, біз тарамаймыз, шулатамыз, ертең баспасөз мәслихатын өткіземіз, аштық жариялаймыз. Барлық қадамдарды, яғни өз жақтастарымызды, ел үшін, жер үшін күресіп жатқан жақтастарымызды біз соңына дейін қорғаймыз. Әзірге тікелей эфир тоқтатып тұрамыз. Қажет болып жатқан жағдайда, егер қазір қайтадан қосылатын боламыз. Хабарда болыңыздар. Бізді мына жерде Назарбаевтың полициясы қоршап, ешқайда жібермей тұр. Бұлар қазақтың, халықтың мүддесі үшін қызмет етіп жүрген адамдар емес. Мына тұрғандар өздерін ақтауы мүмкін. Біз бұйрық орындап жатырмыз. Жоғары жақ қалай айтады, соны жасаймыз деп. Бірақ бұлар шын мәнінде нағыз ұлтқа сатқындық жасап жүргендер. Назарбаевтың билігінің ғұмырын ұзартып жүргендер. Назарбаевтың және оның режимінің жемқорлығын қорғап жүргендер дәл осылар. Бейбіт халықпыз, ешқайсымызда қару жоқ, ешқайсымызда бір күш қолдану ойымыз жоқ. Бірақ осы жерде қанша адамға міне жарақат жасап, ұрып соғып, аяқтарымен теуіп, қолдарымен ұрып, осындай бассыздыққа барып жатыр. Тепсе темір үзетін мына жігіттер терроризммен күресу керек. Бұлар төрт адамды қазір қамап тастады ана жерде. Төрт адамды қамады міне. Осындай жағдай орын алып жатыр міне. Үш сағаттан астам біз қазір кетлингте тұрмыз. Үш сағаттан астам біз қоршауда тұрмыз. Міне 6 шілде олар мемлекеттік мейрам дейді. Ешқандай мейрам емес. Бүгін нағыз ұлттық қасіреттің күні деп айтуға болады. Өйткені 30 жылда мына Назарбаевтың билігі қазақтың түбіне жетіп жатыр. Қазақтың әрбір билік еткен күні қазақ үшін үлкен сор, үлкен қасірет. Босатсын аларды! Бостандық! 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 Әне алып кетті жатыр полиция. Бірнеше адамды полиция алып кетті міне. Міне осындай заңсыздықтар жасап жатыр. Бүкіл Алматы шығу керек бұны. Бүкіл Алматы шығу керек. Полиция,
Қасық қанымыз қалғанша, кеудемізде жанымыз болғанша біз күресуге дайынбыз, күресеміз бәрі.
полиция бар, қарулы күштеріміз бар. Ана орыстарға арқа сүйейміз, Қытайға арқа сүйейміз деп, ешқайсы көмектеспейді. Мыңдаған адам халық көшеге шыққан кезде. Ол күн жақындап келе жатыр, шығады міндетті түрде.